Видеоны бастамастан бұрын Рунин досым арнасын ұсынғым келіп отыр. Бұл арнада, достар, Майнкрафттан өте қызықты видеолар шығып тұрады. Арнасына тура мен сияқты тіркеліп, соңғы видеосына Дулаттан кейін жазып кетеміз. Сілтемесі төменде. Так, бүгін деген балық аулауға барып қайту керек еді. Так, терезем бір қарап жіберейік. Чё, мынау немене? Чё, лаки блок па, достар? Қараңыздар, чё? Так, лаки блок сияқты, мына жерде бірдеңе тұр. Е, чё там? Еба, чё за лаки блок, достар? Қараңыздар. Е, чё там, жителдер қалай жай? Е, чё там, е, Дулат? Короче, дәу үйді көрдің ба? Мынау үй ма сонда? Иә, үй ғой, лаки блоктан жасалған. Сен осының ішін маған соғып беретін болсаң, короче, саған осы жерде тұрған лаки блоктың бәрін беремін. Все, жарайды, онда смело сәндеп беремін ғой мына жерде тұрған. А, осы бес лаки блок маған бересің ба? Иә, смело. Сен қай жаққа кетіп бара жатқан едің? Иә, мен балық аулауға кетіп жатырмын, балық аулауға. Е, тиіспеші оған. Иә, тиіспеймін, жарайды. Короче, мен балық аулап кетіп бара жатырмын. Балық аулап келгеннен кейін ба? Жоқ, бізге қазір керек. Қазір істеп берсең, мен саған еще 10 алмас қосып беремін. 10 алмас? Е, 10 алмас керек емес, жарайды, маған мынау қызық болып тұр. Сен маған креатив бере аласың ба, мэр? Иә, смело, мә, ала ғой енді. Креатив па, креатив. Е, ма, сен натуре креатив бердің ба, не маған? Қалайша бұл, ё-моё, от души онда да. Бірінші негізі лаки блок сындырып алсам ба? Сен бірінші орында маған үйді соғып берсең, все, одан соң. Все, жарайды, онда давай тез үйді сәндеп берейін. Есік осы жақта болу керек қой, ә? Иә, иә, иә. Все, так, достар, бәріңе сәлем, достар. Сізбен, короче, Дулат, достар. Бүгінгі видеомызда көріп тұрғандарыңыздай, менде жителдер көріп тұрғандарыңыздай осындай лаки блок соғып қойыпты. Ё-моё, көріп тұрғандарыңыздай, ема, қараңыздаршы. Дәу лаки блок көрдіңіздер ме сіздер деген, ё-моё, осыны қазір ішін, достар, соғып беретін боламыз. Ішін әдемілеп сәндеп, сыртын бәрін әрлеп тұрып соғып беретін боламыз. Сіздер аямай тіркеліп, достар, мені 1500 жазылушыға жеткізіп тастаңыздар. Және, достар, лайкты аямай басыңыздаршы. Сіздердің керемет саусақтарыңыз маған десем қалай болады екен? Лайк басыңыздар, короче, достар, и комментарий жазыңыздар, комментарий. Так, достар, короче, жедел мен соғуды бастап кете берейін. Бірінші мен выживание болып, давай мен выживание қайтадан ауыстыршы. Мен, короче, осы бесеуін, короче, бірінші сындырып алайын, одан соң соғуды бастаймын. Все, мә, онда. Е, палуан, ема, рахмет саған, жедел. Е, қайта маған не, креатив бересің ғой, иә? Смело, смело. Так, достар, қараңыздар, мына жерде бір бес лаки блок тұр. Давайте біріншіден бастап сындырып көрейік. Сіздер ішінен жақсы нәрсе шықсын деп тілеңіздер енді. Давай, бір, екі, үш. Ох, достар, сразу қылыш түскен қалай өтті? Ема, қараңыздар. Аха, білмеймін, бір бәле әйтеуір. Қылыш әйтеуір, қылыш. Білмеймін, қазір оны тексеріп көретін боламыз. Lucky Sword дейді. Бұндай қылыш көрдіңіздер ме сіздер кәдімгідей? Давайте, достар, енді мынау екіншісін сындырып көрейік. Давай. Че там, көрдіңдер ма? Ема, күшті ғой анау. Иә, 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 қараңдар, ей, че там, жеделдер, мынаны қараңдаршы, мен любой жаққа ұшып кете аламын ғой. Ойбай, ойбай. Короче, жақсы, жақсы, короче. Давайте үшіншісін сындырып көрейін. Мен сіздерге смело үй соғып беремін одан соң мен. О, достар, мына қараңыздар, қармақ түсті. Мен де ақыры балыққа кетіп бара жатқан едім. Ё-моё, жақсы болды ғой. Не, достар, не керек бар мына маған? Ё-моё, түк те керек емес қой. Жарайды, достар, енді соңғысы қалды. Сіздер не деп ойлайсыздар соңғысын? Жа, әрине, достар, лайк басып отырыңыздар, е, тіркеліп, обязательно тіркеліп, қызыл кнопка, подписаться деген қызыл кнопка басыңыздар. Так, аха, достар, кетті. Чё? Все? Болды ма? Ойбай. Суға түсіп кеткен қалай кетті, достар? Таңғалғанымнан. Не мынау енді, не істеймін мен бұны? Қуады екенсің ғой, жерлер. Мынаны не керек бар маған? Мынау енді балық ұстайтын керек. Жарайды. Короче, давай мен үй соғуды бастайын. Маған креатив бер қайтадан. Все, мен алдым. Все, болды. Так, давай мен үй соғуды бастай берейін. Сен болсаң аямай мен, короче, үйіңе бар да, мен компьютерімнен қосып немесе телефоннан қазір мен каналыма тіркеліп қойсын. Е, жарайды, жарайды, мен достарым бәрін айтамын. Все, ой, тіркелсейші, ё-моё, тіркел, обязательно тіркел. Давай, лайк басып қойшы. Все, все. Так, мен осы видео түсіріп аламын. Так, бізге, достар, қараңыздар, осындай лаки блок берілген. Әрине, біз, достар, бізге, достар, әрине, үлкен есік керек болады. Енді бізге осындай есік па немесе осындай есік па? Да, әрине, әрине, бірінші, достар, мына есікті бірінші қолданып көрейік. Аха. Так. Ох, достар, әдемі кетті, әдемі кетті, достар, әдемі кетті. Так. Че там, желдер әдемі кетіп жатыр ма? Так, мына қараңыздар, мынаның не керегі бар? Маған түк те керек емес, мынаның кейске бір бәле әйтеуір. Так, енді, достар, бізге Аха, енді бізге жительдерге қызыл түсті осындай керек. Тағы да, достар, тағы да осындай бір кекпешек қоя салайық осы жерге, достар. Былайынан төбесіне шығып қарап тұратын қылып ше. Егер де зомбилар атака жасаған кезде, достар, осының үстінен жительдер шығып кетеді, достар. Енді, ендеше, достар, енді бізге әрине, баспалдақ керек, достар. Баспалдақ деген енді сіздер қалай айтасыздар, білмеймін. Енді осы жерге былайынан қойып қоя салайық. Е, че там, житель, әдемі болып отыр ма? Дерзко ғой, дерзко. Е, короче, сендер дерзко болса болды, короче. Так, енді бізге, давайте, достар, үйдің ішін соғуды бастап кетейік. Бізге, әрине, терезе керек. Терезені былайынан, былайынан, былайынан қойсақ, қалай болады екен, а? Так, давайте енді өзімнің ойымдағыдай істей берейін енді, достар, сіздер ренжімесеңіздер. Так, достар, енді келесі видеода, достар, не видео түсірсем болады, айтып, кәдімгідей комментарий жазып кетіңіздер смело, достар. Сіздер айтқан видеоны түсіретін боламын. Давайте, қараңыздар, мына қараңыздар, осындай терезе пайда болды. Осы бір терезе жету керек енді, осы екі терезе. Ох, достар, есіктің ашылғанын қарасаңыздаршы, не деген есік ашылу, достар! Әрине, енді бізге, достар, аха, енді бізге ақыры бізде, достар, не емес па, креатив емес па? Креативті от души пайдаланып, достар. Так, былайынан, былайынан, былайынан қойып тастай салайық. Так, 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 қазір мен мынаның бәрін қойып алайын мына, тез, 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 тез. Так, уже таң да атып қойған сияқты. Е, мынаның бәрін істеп боламын дегенше, әлі мен даже істеп біткен жоқпын мен уже, бар ғой. Давайте мынаны былайынан қойып, сіздерге бір көрсетіп жіберейін. Мінекей, осындай төсегі бар, достар. Сіздер ұнаса, тіркеліп кетіңіздер, достар. Мынау деген бомба ғой, достар, вообще деген дерзкий. Так, мына мына жерге камера қойып қойдым. Еще осындай голем, кішкентай голем қойдым, ойыншық. Мына жерде бір музыка қоятын бірдеңе қойдым. Енді мына осындай есігі бар еще. О, жительдер, келіп қалдыңдар ма, не? Е, ё-моё, дерзкий ғой мынау деген. Е, короче, сендерге ұнаса болды, жительдер. Че там, сендер қалай негізі, нормально ма? Е, дерзкий ғой. Мына компьютер не үшін қойдың? Жай әшейін былай ойнамайсыңдар ма? Е, жоқ, е, бізде уақыт жоқ ғой ойнауға. Е, мына телевизор көрдіңдер ма? Ё-моё, зор ана телевизор деген. Иә, дерзкий мына телевизор деген. Сендер көрсеңдер, бұл қызықты мультфильмдер бар. Мынау ойыншықтар сендер ұнап жатыр ма? Иә, зор, зор, зор. Анау бутылканы неғып қойдың? Мынау бутылканы ма? Иә. Ей, әшейін ішесіңдер ғой сендер. Ей, сен де бір. Так, мына камераны көрдіңдер ма сендер, камераны? Дерзкий ғой мына камера деген. Ё-моё, кәдімгі біз түсіріп жүрші. Все, все, е, түсіріп жатырмын мен сендер кәдімгідей. Ой, ей, не істедің? Ой, әшейін сындырып алдым, қазір қоя саламын ғой. Так, сындырып алғым қалай кетті, достар? Ұят болып қалды. Давайте осындай, бізге осындай керек болады негізі. Әрине, осыны былайынан қоя салайық. Так, все, болды. Короче, жительдер, мен үйіме барып жатайын, демалайын, енді достарыммен қоштасып жіберейін. И, достар, қараңыздар, осындай үй пайда болды. Енді білмеймін, осы ауылда тұра бере ма осы үй ше или сындырып тастаймын. Е, қума, сындырмай. Е, жарайды, сындырмаймын, сындырмаймын, әшейін ойнап жатырмын ғой. Короче, бұл бәріміздің үйіміз, иә? Иә, бәріміздің үйіміз ғой. Дерзкий ма? Иә, дерзкий болды. Өзім үйім ұнап қалды. Өзім үйім дейсің ба? Қумаша, бұл менің, бәріміздің үйіміз ғой. Все, жарайды, давайте, короче, жительдер, құтты болсын үйлерің, жылқысы болсын, короче, жаңа қоныс, жаңа табыс болсын, короче, давайте. Так, әрине, достар, бұл жай ғана, достар, контент, достар. Әрине, достар, бүгінгі видео ұнаса, достар, тіркеліп кетіңіздер, достар, деп айта беретін болдым ғой, достар, де. Короче, достар, енді білмеймін, бүгінгі видео ұнады ма, ұнамады ма, сіздер арнаға тіркеліп кетіңіздер. Мен қазір үйдің төбесіне шығып көрсете салайын, и бүгінгі видео соңына да жетеді сонымен. Так, ойбай, мына үстіне ұшып шыға салайықшы. Мінекей, достар, ал давайте, достар.